Ертең де мереке Конституция күні. Ал Конституциямыздың қабылданғанына биыл 25 жыл. Бұл зор маңызға ие мереке өткені атазаң тәуелсіздіктің тірегі құқықтық негізі. Атазаң біздің өмір сүру ортамызды қалыптастырады. Сондықтан бұл мереке әрбір қазақстандық үшін ерекше мән маңызға ие болуы тиіс. Ал біздің Конституциямыз несімен артық тұрады дегенді алға тартқанда бір ғана бапты мысалға келтірсек жеткілікті ау. Біздің ата заңымызда орта білім тегін әрі міндетті деп жазылған. Осы екі сөздің өзі халықтың болашағын айқындайды, яғни халықтың сауаттылығына әсер етеді. Тегін және міндетті оқу жүйесі кейбір дамыған елдердің өздерінде жоқ. Мереке қарсаңында өткен 21-ші ғасырдың конституциясы құқық үстемдігі адамның құндылығы және мемлекеттің тиімділігі атты халықаралық ғылыми практикалық конференцияда осы тақылеттес ойлар қозғалды. Айтулы жиынға мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев та онлайн режимде қатысты. Бұдан бөлек Азия конституциялық соттары және балама институттары қауымдастығының 4-ші конгресінің пленарлық отырысында да сөз сөйледі. Мемлекетте адам ағзасы іспетті үнемі дамып отырады. Соған орай өмір тәртібі өзгереді, тиісінше заңды өзгереді. Президент осы тұрғыда пікір білдірді. Толық ақпарат Ерболат Қайыржаннан. Жыл сайын еліміздің бас алаңы Қазақ елі монументі маңында, Бәйтеректің айналасында, басқа да жаппай халық жиналатын жерлерде мерекелік атмосфера көңілді күй байқалатын. Ал биыл бәрі басқаша. Коронавирустың екпіні басылғанымен алаңдарға шығып мерекені атап өтуге рұқсат жоқ. Дегенмен, Конституция күні ескерусіз қалмайды. Осыған орай елімізде халықаралық және республикалық көлемде онлайн конференциялар мен түрлі жиындар өтті. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев солардың біріне арнайы қатысты. Конституция тәуелсіздігіміздің берік құқықтық негізін қалады. Адам және оның өмірі, құқықтары мен бостандықтары мемлекеттің ең қымбат қазынасы деп жарияланды. Еліміздің аумақтық тұтастығы, қоғамдық келісім, саяси тұрақтылық, құқық үстемдігі және демократия қағидаттары бас құжатымызда айқын көрініс тапты. Конституцияда Қазақстан Республикасының жаңа мемлекеттілігін қалыптастыру үшін аса маңызды құқықтық, саяси және әлеуметтік экономикалық алғыс шарттар айқындалды. Онлайн форматта өткен бұл жиында алыс жақын елдердің білікті сарапшылары да өз ойларын ортаға тастады. Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан конституциясы референдум негізінде қабылданғанын тағы бір мәрте еске салды. Бұл еліміздің басты құжаты қабылданар кезде бұқараның пікірі ескерілетіндігіне айғақ. Айталық, былтыр елімізде ұлттық сенім кеңесі құрылған. Елдің белсенді азаматтары қоғамның осал тұстарын айқындап, елге қандай заң керектігін жіпке тізіп айтты. Соның нәтижесінде елімізде аз ғана күнде бірнеше заң жобасына күшіне енді. Парламент ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің бастамасы бойынша бір қатар маңызды заңнамалық өзгерістерді қабылдады. Елімізде бейбіт жиналыстар туралы демократиялық тұрғыдан мүлде жаңа заң күшіне енді. Саяси партияларды құру және тіркеу үдерісі едәуір жеңілдетілді. Сайлаудағы партиялық тізімдерге әйелдер мен жастар үшін 30%-дық квота енгізілді. Сондай-ақ жала жапқаны үшін қылмысқа тарту талабы алынып тасталды. Халықаралық ғылыми практикалық конференция барысында мемлекет басшысы конституцияның мазмұны уақыт талабына сәйкес жетіліп, жаңартылып отыратынын және оның заңды құбылыс екенін мәлім етті. Бүкіл әлемде де дәл солай. Осындай кезеңде Қазақстан да көштен қалмай қарқынды дамуда. Сондықтан қалыптасқан жаңа ахуалға сай ата заңның мәтініне қосымша құқықтық тетіктер мен нормалар енгізіліп отырады. Ата заңымыз қабылданған ширек ғасыр ішінде 3 конституциялық реформа жасалды. Бұл жұмысқа азаматтық қоғам кең көлемде атсалысты. Дегенмен конституцияның жасампаздық әлеуеті әлі де зор. Әсіресе қоғам тарапынан туындаған әлеуметтік, экономикалық және саяси сипаттағы талап тілектерге толыққанды жауап беретіндей мүмкіндіктері мол екені сөзсіз. Заң бәріне ортақ, атақ, абырой, даңқ басты құжаттың алдында дәрменсіз. Яғни бәріміз ата заңға бағынамыз.
Конституциялық кеңес те заңның ел ішінде үстемдік құруын қамтамасыз етеді. Осы кеңестің төрағасы елбасының арнайы жолдаған хатын оқып берді. Бүгінгі форум және өзге де осындай іс-шаралар өте маңызды. Олар конституциализмнің өзекті мәселелерін бірлесе талқылауға, мемлекеттің және халықаралық қоғамдастықтың тұрақты дамуы үшін конституциялық құрылыстың доктринасы мен тәжірибесін жетілдіруге мүмкіндік береді. Конференцияға қатысушылардың жұмысына табыс тілеймін. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев. Конституциялық кеңес биыл Азия конституциялық соттары қауымдастығы мен конституциялық бақылау органдарының Еуразиялық қауымдастығына төрағалық етті. Халықаралық конференцияға қатысқан шетелдік сарапшылар Қазақстан тарапы атқарған жұмыстарға оң бағасын берді. Қазақстанның конституциялық кеңесі биыл екі бірдей әлемдік ұйымға төрағалық етті. Бұл үлкен жетістік. Әлемдегі басқа да қауымдастықтар бұл ұйымдармен санасады. Олардың адам құқығын сақтау ісіне сіңіріп жатқан еңбегі орасан. Алматы қаласында да 4 тілде қазақ, орыс, ағылшын және француз тілдерінде ғылыми практикалық конференция өткен еді. Халықаралық сарапшылар ой-пікір білдірген бұл жиынның да маңызы зор. Қатысушылар азаматтардың құқығы мен бостандығына кепілдікті күшейту турасында ой бөлісті, пікір алмасты. Менің ойымша бүгінгі күні бүкіл әлем бетпе-бет келген заманның жаңа қауіп-қатеріне дайын болуы керек. Заң талаптарда соның ығына келіп жатыр. Конституциямызда халықаралық заң талаптарына сай. Оның ішіндегі құндылықтардың барлығы айқын, анық жазылған. Ата заңымыз қабылданған сәттен бастап үш конституциялық реформа жасалды. Атап өту керек, бұл жұмыстарға азаматтық қоғам етене араласты. Біздің конституция әлеуметтік, экономикалық және саяси сипаттағы талап-тілектерге толыққанды жауап беретін басты құжатымыз. Осы уақытқа дейін біздің конституциямызға заң негізінде бірнеше өзгертулер мен толықтырулар енгізілді. Мысалы 1997, 2007, 2011, 2017, 2019 жылдары. Осы барлық өзгертулер мен толықтырулар Қазақстанның демократиялық құқықтық әлеуметтік ұстанымдарын айқындай түсті. Биыл ата заңымызға ширек ғасыр, 25 жыл толып отыр. Осы уақыт ішінде құқықтық демократиялық ел екенімізді төрткіл дүниеге дәлелдедік. Конституциямыздың халықаралық құқықтық талаптарға сай екенін уақыт өзі аңғартты. Ерболат Қайыржан, Серік Қоңырбаев, Жеті күн.